Сәлем құрметті оқушылар, сіздермен бүгін 2-ші сыныптың 87-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы қосу мен көбейтудің қасиеттері. Бірінші есеп: мәндері бірдей өрнектерді тауып, мақалдарды оқы, осы өрнектерді салыстыр. Бір қасиетіне тоқталайық. Мысалға, 2-ге қосамыз 3-ті. Бұл жерде 5 деген жауап шығады. Енді 3-ке қосамыз 2-ні. Орындарын ауыстырсақ та бәрібірде бір мән шығады. Сонда бұл қосудың қасиеті болып есептеледі. Енді соған байланысты 3-ке 2-ні көбейтеміз. Бұл жерде 6 деген жауап шығады. Спорт деген сөз бар екен. Енді 6 деген жауап шығатын, тағы да 2-ге 3-ті көбейтемін деген есеп бар. Бұның да мәні 6 болады, және олардың мәні бірдей болып тұр. Сонда бұл денсаулық кепілі деген сөзді құрастырады. Сонда спорт денсаулық кепілі деген мақал шықты. Келесі 62-ге қосамын 38-ді деген есепті алайық. Бұл жерде оның мәні 100 болады. Енді сумен 100 болатындай бір есепті табамыз. 38-ге қосамыз 62-ні. Бұл жерде де 100 деген жауап шығады. Сонда бізде денсаулық зор байлық деген мақал шығады. Келесі 500 қосылған А деген есепті өрнекті алайық. Бұл жерде жаны сау. Енді соған сәйкес келетін А қосылған 500 деген есеп бар екен. Сонда бізде дені саудың жаны сау деген мақал шығады. Келесі 4-ке 3-ті көбейтеміз, шынықсаң деген сөз шығады. Бұл жерде 12 деген мән болып тұр. Сонда 3-ке 4-ті көбейтемін деген есеп соған сәйкес келеді. Сонда шымыр боласың деген сөз арқылы шынықсаң, шымыр боласың деген мақал шығады. Келесі 2-ші есеп: өрнектердің мәнін тиімді тәсілмен есептеп тап. Тиімді тәсіл дегеніміз сол қосқан сандардың соңы 0 деген санмен, немесе бізге есептеуге оңай болатын санмен аяқталатын болса, ол бізде тиімді тәсіл. Мысалға, 73-ке 7-ні қосып алсақ, бізде 80 деген сан шығады. Сонда бірінші 73-ке 7-ні қосамын, одан кейін оған 9-ды қосамын. Сонда мына жерде 80 деген сан шықты да, оған 9-ды қоса салсам, 89 деген жауап шыға салады екен. Келесі 30-ға 70-ті, одан кейін 3-ті қосқан. Бірақ біз бірінші 30-ға 70-ті қосып алайық. Сонда 30 қосылған 70 деп жазамыз. Оған сосын 3-ті қосамыз. Сонда тең 103 болады. Келесі есеп: 4-ке 6-ны қосып алсақ, бұл жерде де оңай болады. 26-ға қоссақ та оңай болады. Енді біз 4-ке 26-ны қосайық. 4 қосылған 26. Сонда 30 деген жауап шығады. Оған 6-ны қоса саламын. Сонда тең 30 қосылған 6 болады. Тең 36 болады. Келесі 3-ші есеп: әр сурет бойынша 2 көбейтінді құр, көбейтінділердің мәндерін салыстыр. Бірінші қатар бойынша бастайық. Бір қатарда 3 жұлдыз бар. Ал бір бағанда 5 жұлдыз бар. Олай болса, 3-ке көбейтемін 5-ті. 3-ке көбейтемін 5-ті. Сонда тең 15 болады. Енді бірінші бағанды, сосын қатарды жазамыз. Олай болса, 5 көбейтілген 3 болады. Бұл жерде де 15 деген мән шығады. Олай болса, екеуінің мәні тең. Біз салыстыратын болсақ, 3 көбейту 5 тең болады 5 көбейту 3-ке. Енді келесі. Бұл жерде бір қатарда 4 жұлдыз, ал бағанында 5 жұлдыз. Олай болса, бұл 4-ке көбейтемін 5-ті болады. Бұл жерде 20 деген мән шығады. Енді бірінші бағанын жазайық. Сонда 5 көбейтілген қатар саны 4-еу. Тең 20. Екеуі тең болды. Сонда 4 көбейтілген 5 тең болады 5 көбейтілген 4-ке. Келесі айлар бар. Бұл жерде бір қатарда 5 ай, және бағаны бойынша да 5 ай болып тұр. Олай болса, 5 көбейтілген 5 тең 25. Екіншісінде бағанын бірінші жазамыз. Ол жерде де 5 көбейту 5 болады. Мәндері тең 25. Сонда 5 көбейту 5
тең болады 5 көбейту 5-ке. Келесі төртінші есеп, әрбіреуі 9-ға тең 5 қосылғыштың қосындысын жаз. Қосындыны көбейтіндімен алмастыр. Әрбіреуі 9-ға тең болса, 9 қосылған 9 қосылған 9 қосылған 9, міне 5-шісі де 9 болады. Сонда 5-еуі де 9, 9 көбейту 5 болып алмасады. Сіздерге тағы бір мысалдан көрсетейін. Мәні 9 шығатын 5 қосылған 4 деген осындай бір есепті алайық. Осыдан 5-еу жазып шығамыз. 5 қосылған 4 қосылған 5 қосылған 4, яғни осыдан тағы да жазамыз. 5 қосылған 4 қосу 5 қосылған 4 және 5-шісі 5 қосылған 4. Қараңыздар, сонда 5 қосылған 4-тен 5-еу бар. Ал бұны көбейтінді түрінде жазатын болсам, 5 қосылған 4 көбейту 5 болады. Осылай өздеріңізде құрастырсаңыздар болады. Келесі, 5-ші есеп, өрнектерді салыстыр. Бұл жерде сіздерге ереже берген қосу мен көбейтудің қасиеттерін әріпті теңдік түрінде жазуға болады. Кез келген А және В сандары үшін А қосылған В бұл В қосылған Аға тең. Жаңағыдай орындарын ауыстырса да, олар бір-біріне тең болады екен. Және А көбейту В тең болады В көбейту Аға. Бұл жерде де олардың мәні тең болатындығын көрсеткен. Кез келген А, В және С сандары үшін А қосылған В қосылған С. Және олардың орындарын алмастырып, А-ны В мен С-ның қосындысына қоссақ та, олардың мәндері өзгермейді екен, яғни жақшаларын ауыстырсақ та. Бірақ олардың амалдары тек қана былай қосу болу керек бәрінде де. Сонда ғана тең болады. Және де А қосылған С қосылған В деп алмастырса да болады екен. Келесі 5-ші есеп, өрнектерді салыстыр. 46-ға қосамын В-ны. В қосылған 48. Бұл жерде В деген айнымалының орнында екеуінде де бір сан тұрады, себебі екеуі бірдей. Бірақ мен біреуіне 46-ны қосып тұрмын, біреуіне 48-ді қосып тұрмын. Олай болса 48-ді қосқан жағым үлкен болады екен. Келесі 2-ші есепте В қосылған 13, оған қосамын 27-ні. 39-ға қосамын В мен 27-ның қосындысын. Бұл жерде екеуінде де 27 деген сан бар, бірақ ол жерде біреуінде 13 қосылған, біреуінде 39 қосылған. Әрине 39 қосылған жағы үлкен болады. В-ның біз бәрібірде бір сан екендігін білетін едік. Енді В көбейту 5 және 5 көбейту В. Екеуінің де орындарын алмастырғанмен мәндері өзгермейді. Олай болса бұл тең болады екен. Келесі 3-ке көбейтемін 4-ті, 4-ке көбейтемін 2-ні. Біреуіне 3-ті көбейткен, яғни 4 екеуі бірдей болып тұр ғой. Оған біреуіне 3-ті, біреуіне 2-ні көбейткен. Әрине 3-ті көбейткен жағымыз үлкен болады. Келесі 6-ға көбейтеміз 5-ті және 7-ге көбейтеміз 5-ті. 5 екеуінде де бар. Оған біреуіне 6-ны, біреуіне 7-ні көбейткен. 7-ні көбейткен жағымыз үлкен болады екен. Келесі 6-шы есеп, есепті кесте құрып шығар. Мектептің спорт залында әр жәшікте 9-дан 45 спорт құралдары сатып алынды. Неше жәшік спорт құралдары сатып алынды дейді. Бұл жерде кесте құру арқылы дейді, кестенің ішін толтырамыз. Әр жәшіктегі құралдардың саны 9-дан дегене, олай болса 9 деп жазамыз мына жерге. Келесі жәшіктің санын бұл жерде белгісіз, оны табамыз. Және спорт құралдары 45. Сонда бізге жәшіктің санын табу керек. Енді есептің шартын жазайық. Әр жәшікте 9-дан. Әр жәшікте 9-дан. Спорт құралдарының саны 45. Бізге табу керек жәшіктің саны.
шешуі. Бұл жерде 45-ті, яғни барлық спорт құралдарының саны 45 болып тұр. Оны әр жәшіктегі құралдың санына бөлеміз, яғни 9-ға бөлеміз. Сонда қанша жәшікке бөлініп салынғаны анықталады. 5 жәшікке бөлініп салынған екен. Сонда жауабы 5 жәшік спорт құралдары сатып алынды. 5 жәшік. Келесі 7-ші есеп, амалдардың белгісіз компоненттерін тап. Бұл жерде тор көздерінің орнына мен x-тарды қойып шықтым, сол арқылы теңдеуді шығарамыз. Бірінші 8-ге 3-ті көбейтеміз. 24. 24 қосылған x тең 28 болады. Осы жерден x-ті табу керекпіз. X-ті табу үшін 28-ден азайтамын 24-ті. Сонда x тең болады 4-ке. Енді тексереміз. X-тің орнына 4-ті қоямыз. Сонда 8 көбейтілген 3 қосылған 4 тең 28. Теңдеудің екі жағы да 28 тең болады 28-ге. Келесі 4x деп басталған, бұл жерде 6-ға 3-ті көбейтіп аламыз. 4 көбейту x тең болады. 6-ға 3-ті көбейтсем 18 болады. Оған қосамын 2-ні. Енді 18-ге 2-ні қосам. Сонда 4 көбейту x тең 20 болады. Енді x-ті табу үшін 20-ны бөлемін 4-ке. Сонда теңдеудің мәні шығады, тең 5 болады. Енді тексереміз. X-тің орнына 5-ті қоямыз. 4 көбейтілген 5 тең болады. 6-ға 3-ті көбейтемін және оған қосамын 2-ні. Сонда теңдеудің екі жағындағы мәні 20 тең болады 20-ға. Келесі 5 көбейту x тең болады. 4-ке 5-ті көбейтсем 20 болады. X тең болады 20-ны 5-ке бөлемін. Сонда x-тің мәні 4 болады екен. Енді x-тің орнына 4-ті қойып есептейміз. 5 көбейту 4 тең 4 көбейту 5. Екі жағы да 20 тең болады 20-ға. Келесі 2 көбейту x тең 16-ға 0-ді қосамын. 16-ның өзі шығады. X-ті табу үшін 16-ны 2-ге бөлемін. Сонда x тең 8 болады. Енді тексеріп көрейік. 2 көбейту 8 тең 16 қосылған 0. Теңдеудің екі жағы да 16 тең болады 16-ға. Келесі 8-ші есеп, А нұсқасы өрнектердің мәнін тап. Тиімді тәсіл арқылы сіздерге көрсетейін. 64-ке 8-ді қосып, одан кейін 26-ны қосқан. Бірақ біз бірінші 64-ке 26-ны қосып алайық. Сонда 64 қосылған 26. Және одан кейін 8-ді қосамыз. 64-ке 26-ны қосатын болсам 90 болады. 90-ға қосамын 8-ді. Тең 98 болады. Келесі 32-ге 15 емес, бірінші 15-ке 25 қосып алайық. Сонда 32 қосылған жақшаның ішіне 15 қосылған 25 деп жазамыз. Сонда тең 32 қосылған 15-ке 25-ті қоссам 40 болады. 32-ге 40-ты қоса салам тең 72 бола салады екен. Келесі ә нұсқасы салыстырамыз. А көбейту 2, 2 көбейту А. Мәндері тең болады. Келесі 200 көбейту 4, 4 көбейту 300. Бұл жерде екеуінде де 4 бар, бірақ біреуіне 200-ді көбейтіп тұр, біреуіне 300-ді көбейтіп тұр. Сонда 300-ді көбейткен жағы үлкен болады. Келесі 7 көбейту 2, оған қосамын 7-ні. 7-ден 2 бар еді, оған тағы бір 7-ні қосқанда 7-ден 3 бар болды. Сонда 7 көбейту 3 болады. Және 7-ге көбейтемін 4-ті. Сонда 7-ге 4-ті көбейткен жағым үлкен болады. Келесі В-ға көбейтемін 3-ті, одан бір В-ны алып тастаймын. Сонда В-дан 2 қалды деген сөз. В көбейту 2, В көбейту 2. Келесі 9-ші есеп, ойлан тап. 2-ні 4 рет қолданып, 0 санын қалай шығарып алуға болады? 2-ге қосамын 2-ні,
одан азайтамын 2-ні және азайтамын 2-ні десек те 0 шығады. Және 2 көбейту 2 азайтамын 2 көбейту 2 десемде 0 шығады. Өздеріңізде осылай есептерді құрастырып көрсеңіздер болады. Міне достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарымды көру үшін каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.